Депутаттық куәлікпен төспелгі алуға мәжілістің ескі әрі жаңа мүшелері белгіленген уақыттан ерте келді. Шара басталмас бұрын орталық сайлау комиссиясының мүшесі санитарлық талаптарды сақтап, куәлікті қалай алу керегін түсіндірді. Шараның ресми бөлігінде санитарлық ереже сақталғанмен жиын басталмай тұрғанда депутаттар ережені ұмытып кеткендей көрінді. Жай барақат отырған депутаттардың тыныштығын мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин мен Дариға Назарбаева бастаған топ бұзды. Оларды көрген депутаттар орындарынан атып тұрып, құрмет көрсетті. Заңнамаға сәйкес парламент депутаттың өкілеттігі оны орталық сайлау комиссиясы парламент депутаты ретінде тіркеген сәттен басталады. Орталық сайлау комиссиясы 7-ші шақырылымның 107 депутатына куәлік тапсырды. Әр қайсына құны 303 мың теңге тұратын төсбелгі тақты. Көлемі кішкентай болғанмен бағасы қымбат, жалтыраған төсбелгіні кейбірі аударып төңкеріп тамашаласа, кейбірі қайта-қайта сипай берді. Мемлекеттік сатып алу сайтындағы ақпаратқа қарағанда орталық сайлау комиссиясы сайлаудан 20 күн бұрын жалпы құны 25 миллион теңге болатын 80 төсбелгіге тапсырыс берген. Мәжіліске келген су жаңа депутаттар саны 75. Бұл қошеметті әріптестері Дариға Назарбаеваға арнады. Құдасының қолынан куәлігін алған бұрынғы президенттің үлкен қызы бүгіннен бастап мәжіліс депутаты. Қазақстандық кейбір ақпарат құралдары парламент Астанаға әр аймақтан келген жаңа депутаттарға қызметтік пәтер алғанша, үш жұлдызды қонақ үйден 103 бөлмеге тапсырыс бергенін жазды. Қонақ үйдің иесі Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің туыстарымен аттасы екені айтылды. Депутаттар қайсына орналасты? Қай бөлмеге? Стандарт. Қонақ үй әкімшілігі парламент жариялаған конкурстан 30 миллиондай теңгені жеңіп алғанын растады. Бірақ әкімшінің айтуынша, бұл бөлмелерге кімдердің келіп жайғасатыны белгісіз. Қазақстанда парламент депутаттарының барлық шығыны бюджет есебінен төленеді. Кейбір ақпаратқа қарағанда бір депутатқа жылына 92 миллион теңге жұмсалады. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұхамбет, Азат Ньюс.